Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар. Бүгін біз сіздермен инженерлік гидрометрия пәні бойынша су өтімін есептеу әдістері тақырыбында дәріс тыңдайтын боламыз. Дәрістің жоспарына келетін болатын болсам, су өтімін зырылдауықпен өлшеу әдістері туралы, су өтімін қалтқылармен анықтау туралы, сонымен қатар су өтімінің қисықсыздығын тұрғызу туралы бүгінгі дәрісте айтылып өтілетін болады. Су өтімін анықтаудың, зырылдауықпен анықтаудың барысында бірнеше әдістерге топталып анықтауға мүмкіндік бар. Ол бірінші аналитикалық, графиктік, графика аналитикалық және изотахалық. Бұл әдістердің барлығы су өтімін анықтаудағы дәділікті нақтылауға мүмкіндік бере алады. Біріншіден аналитикалық тәсіл қолданылуы ол практикада іс тәжірибесінде өте тиімді әдістердің бірі болып табылатын болады. Бұл тәсілмен су өтімін анықтау кезінде міндетті түрде қанағаттандырарлық дәлелдікті алуға қажетпіз деп есептелінетін болады. Зырылдауық арқылы аналитикалық тәсілмен су өтімін анықтау барысында мына көрсетіліп тұрған теңдеуге жүгінетін боламыз. Теңдеуді өзіміз көріп тұрғандай, міндетті түрде бұл формулада қосылғыштар телімдердегі судың өтімдерін көрсететін болады. Бірінші W деп атқандарымыз ол ағын қимасының ауданын көрсететін болады. Бірінші телімдегі, екінші телімдегі, бұл жердегі К дегеніміз ол империялық коэффициент. Империялық коэффициент бізде міндетті түрде, егер ол жайпақ жердегі су өтімін анықтауға болатын болса, жағалауда ол 0,7-ге теңдеп қабылдайтын боламыз. Егер ол тегіс жағалаудағы анықталатын болатын болса, оны біз 0,18 деп алатын боламыз. Сонымен қатар тегіс қабырғаларда осы империялық коэффициентті біз 0,9-ға теңдеп алатын боламыз. Егер телімдерде ағынсыз кеңістіктер болған жағдайда біз империялық коэффициентті 0,5 деп қабылдайтын боламыз. Бұл жерде сіздерге су өтімінің аналитикалық тәсілмен есептеудің тәсілін көрсетіп тұрмыз. Өздеріңіз көріп отырғандай, бұл жерде ағын қимасының ауданы, сол жердегі ағынның жылдамдығы арқылы оң жақ жағалау кемері мен сол жақ жағалау кемерінің тұсындағы су өтімін анықтауға арналған тәсіл сұлбасы болып табылады. Су өтімін қалтқылардың көмегімен анықтау кезінде біз міндетті түрде қандай тәсілдерге жүгінуіміз қажет? Ол су өтімін анықтайтын зырылдауық болмай қалған жағдайларда, сонымен қатар гидрометриялық өткелдерде апаттық жағдай болған жағдайда, сонымен қатар жаңағы сең жүру кездерінде су өтімін анықтау зырылдауық көмегімен дәділікті нақты бере алмайтын жағдайларда біз су өтімін қалтқылармен анықтау тәсіліне жүгінетін боламыз. Егер де осы қалтқыларды көмегімен су өтімін анықтау барысы кезінде барлық өзеннің еніне байланысты, егер біз таңдаған су өтімі анықталу барысындағы сол ағының жылдамдығы өте жоғары болатын болса, бұл жағдайда біз ағының өзегіне 5-10 қалтқыны жіберіп, сол арқылы судың өтімін анықтауға мүмкіндік болады деп есептелінетін болады. Егер біздерде қалтқылар жаңағы су теліміне жіберілген кезде оларда уақыттың ауытқу пайыздық көрсеткіші 10% болатын болса, ондай кездерде біз 5-6 қалтқыны жіберу арқылы су өтімін анықтауға мүмкіндігіміз бар деп есептелінетін болады. Міндетті түрде су өтімін қалтқысымен анықтау кезінде ол жердегі су өлшемдерін жазатын кітапшада судың өтімін қалтқылармен өлшеудің жазу кітапшасы деген
жерге толтырылуымыз қажет деп есептелінетін болады. Ол кезде міндетті түрде осы өлшем мәліметтерін жазу барысында график тұрғызатын боламыз. Ол графикте бізде міндетті түрде ординатаға жоғарғы төменгі тұстамалардың арасындағы қалқылардың жүру уақытысы белгілетін болады. Бұл жерде көрініп тұрғандарыңыздай өздеріңіз белгіленген нүктелер арқылы қалтқының жүру ұзақтығының орташаланған эфирасын тұрғызып жатырмыз. Бұл жерде өтімді есептеу барысында келесідей тәртіпті сақтауымыз қажет деп есептелінетін болады. Бірінші ол өлшеу тереңдіктерінің мәліметтерін ағын қимасының ауданы бойынша есептеуді жүргізілетін болады. Екінші, жазу кітапшасында міндетті түрде сол кітапшада көрсетілген тор көзге қалтқы орналасқан нүктелерді белгілеп алатын боламыз. Міндетті түрде тұрғызылған графиктің абсциссасына ортаңғы тұстамадан қалтқының өткен жерінің тұрақты бастамадан қашықтығы салынып көрсетілетін болатын болса, ординатамызға ол жоғарғы төменгі тұстамалардың арасының ара қашықтығының жүзу жаңағы уақытысы ұзақтылығы беріліп көрсетілетін болады. Бұл жерде су өтімін анықтау барысындағы су өтімінің шын мәні көріп отырған теңдеу арқылы анықталынатын болады. Міндетті түрде К1 деген коэффициент ол жалған өтімнен шын өтімге ауыстырылған өтпелі коэффициентті білдіретін болады. Бұл өтпелі коэффициентіміз егер біз су өтімін зырылдауықпен өлшеген кезде ол бізде міндетті түрде коэффициентті келесі теңдеуді қолдануымызға мүмкіндік береді деп есептейтін боламыз. Егер де су деңгейлерін белгілеу барысында өтпелі коэффициенттің шамасын бір уақыттан бірнеше өлшеулерге жүргізетін болатын болсақ, ол өтпелі коэффициенттің шамасын төмендегі қатынас арқылы анықтаймыз деп есептелінетін болады. Мұнда ағынның қимасының орташа жылдамдығы метр секунд арқылы белгіленетін болады. Су бетіндегі жылдамдықтың орташа шамасы метр секундпен белгіленетін болады. Бұл жерде осы өтпелі коэффициенттің шамасы, егер біздегі арнаның жайылманың сипаттамасына қарай мәндер берілетін болады. Орташа тереңдік 1 метр жағдайдағы, 1 метрден асқан жағдайдағы, 5 метрден кем болған жағдайдағы біздегі өтпелі коэффициенттің мәндерін алдымызда тұрған кестеден көруімізге мүмкіндігіміз бар. Сонымен қатар өтімнің қисығын тұрғызу кезінде біз міндетті түрде алдыңғы бастапқы мәліметтерді талдау жүргізіп алуымыз қажет деп есептелінетін болады. Өтімді өлшеу жұмыстары ол 2-3%-дан аспайтын ықтималдылық қателігі арқылы салыстырылатын болады. Судың өтімін зырылдауықтың көмегімен анықтау барысы кезінде бізде ықтималдылық қателігі 5-7%-ді құрауы қажет деп есептелінетін болады. Егер бізде су өтімін қисығын тұрғызудың төмендегідей теңдеулерді орындау арқылы тұрғызуға мүмкіндігіміз бар деп есептелінетін болады. Міндетті түрде көлденең қиманың қисығын біз орташа жылдамдық қисығын тұрғызып алу арқылы осы нүктелерді қосу арқылы өтімнің нүктелерінің бір қалыпты сызбада орналасуына мүмкіндік береміз деп есептелінетін болады. Бұл кезде көлденең қима ауданы, орташа жылдамдық қисығы, абсциссаға көлденең қима ауданы ол бізде ординатаға жазылып көрсетілетін болады. Бұл жерде көрсетіліп отырғандай, өтімнің көлденең қимасының ауданы және ағынның орташа жылдамдығының қисықтары тұрғызылған. Міндетті түрде судың өтімі, судың жаңағы биіктік деңгейіне байланысты, ол жердегі ағынның қимасының ауданына байланысты, ол жердегі ағынның жылдамдығына байланысты функциялармен анықталынатын болады. Бүгін біз сіздермен өтімнің есептеу әдістері туралы айтып өттік. Судың өтімін анықтау ол гидрометриялық инженерияда маңызды болып саналатын болады. Сау, саламатта болыңыздар.